Мінекі Итачи, менің саған айтқан порталым осы. Мен монстрлардың осы құпиясын білген болатынмын. Бұл туралы ешкім де білмейді. Расында да, мына оң портал ғой. Кім білгені біздің әлемге деген монстрлар порталдарын алып келеді. Жүр кеттік, қиратып тастаймыз ба? Әрине, Итачи, менде оны қиратуға амал жасап көрген, бірақ та ол оңай емес. Не үшін? Не үшін дегенде қазір жақынырақ қараған кезде білерсің. Кішкене жақынырақ қарайық. Бұл жерде деген өзінің бір зоналары бар. Бұл зоналарға қатты жақындамау керек. Егер де жақындасақ, бізді байқап қояды. Мінекі осы жер нормально, осы жаққа келіп жақында Итачи. Трофилгарло, сен өте бір қызық адам екенсің бар ғой. Не де болса жақсы сен деген. Біздің өзіміздің жауымыздың өте-өте құпиясын білгеніңе рахмет саған. Ал я келдім, енді не көрсетесің? Итачио, енді жақындара қарап қара көзіңді жақындатып. Жақындатып? О-хо-хо-хо, мен сені түсіндім. Яғни монстрлар өз порталдарын күзету үшін мынау аспанға әрекетіп жатыр ғой. Өз порталдарын күзету үшін екі Годзилланы тастап кеткенде? Я, Итачи, және де бұлар деген кәдімгі Годзилла емес. Жақсылап қарап қара. Олардың біреуі отты Годзилла, ал екіншісі мұз Годзилла. Көрдің бе? Сол ішінде мен зорға қашып кеткен болатынмын. Жарайды, әйтеуір порталдың қай жерде екенін білдік. Ең маңыздысы осы. Қайсысы мынау шулап жатырған? Ұйқы бермедіңдер ғой сендер. Сығын, біз манадан бері әңгіме айтып тұрған кезде жердің астында бір монстр тығылып қалыпты. О, жоқ, егер де мынау бізді байқап қалса, қазір барлығына бір-біріне ескертіп айтып берсе, бізді біліп қояды. Мыналарың монстрға ұқсамайды ғой, чота. Мұның екеуі шорингон. Не болып кетті? Мына монстр неге аспанда ұшып үндемей қалды? Уайымдама, бұл деген менің генжетсуым ғой. Мен оны иллюзияға салып жібердім. Ол енді есін жия алмайды. Сен, Итачи, өте-өте мықты күштерің бар екен. Тағы да қандай күштерің бар? Генжетсу, сюрикен және огненный шар. Жарайды. Енді мен саған айттым, ең бастысы порталдың қайда екенін. Енді не істейсің мына монстрмен бізді біліп қойған? Мен өзімнің көздерімнің күшімен мұның жадын кетіріп тастай аламын. Соңғы 5 минутта не болған ұмытып қалады да, біздің келгенімізді де ұмытып, манағыдай жерде жата береді. Шинобилардың өте-өте мықты күштері бар екен. Жарайды, жасап таста соны. Уже жасап тастағанмын. Кеттік, енді қайта берсек болады. Жарайды, ендеше менің қасымда тұр. Пространство. Сенің бұл техникаң мені әлі де таңғалдырып тұр, Трафильгарло. Рахмет, Итачи. Каварда! Мен сенің де күшіңе таңғалдым. Өзіңнің күшің туралы айтып кетесің бе? Итачи, мен де өзімнің күшім туралы айтқанда көп ұнатпаймын. Айналайындар, құрсын бір-бірлеріңе. Сонша мақтап андай емессіңдер ма сен екеуің? Айта бер, Бетти, не болды? Айта бер дегенде болды ғой енді, білдіңдер ма портал қайда екен? Біз порталдың қай жерде екенін білдік. Енді біздің жоспар бойынша бірінші порталды қиратпаймыз ба? Әйтпесе жаңа монстрлар келе береді ғой сол жерден. Бетти, бірінші біз оларды жоюымыз керек порталды. Жүріңдер ендеше, мен көлігіме отырыңдар сендерді. Біздің пираттар, жауыз пираттар, шинобилар, Акацки дедіңдер ма? Барлығы бір жерде жиналып тұр, сол жерге қарай барайық. Жарайды. Давайте, кеттік ал, мәшіндеріміз күтіп қалды уже біздің. Ал жігіттер, давайте айдаңдар, отырайық біз. Давайте, әрқайсыларыңа бір-бір көліктен дайындап қойдым. Шынымен де біз мынақтағы мынандай қымбат көліктің әрқайсысына бір-бірден отырамыз ба? Үйренбеген ме мынандай қымбат көліктерге мініп мен? Ендеше үйренбей-ақ қой, тек менің қасымда жүрсең кішкене. Отыра берсең болады. Біздің Бетти как всегда сондай, үйрене бер. Итачи, ары қарай үйреніп кеткен соң таң қалмайсың. Айтпақшы, есімің Бетти дедің бе? Біз таныс емеспіз ғой, менің есімім Итачи. Солай ма? Танысық қояйық ал ендеше. Менің толық есімім Капоне Гангстер Бэк. Бірақ та көбісі достары мені Бетти деп атайды. Мен де пиратпын. Солай ма? Лайнша айтқан кезде сен пираттардың арасындағы мафиясы сен бе? Солай айтсақ та болады. Мен мафияның барлықтарын танимын. Одан бөлек менің кораблім де бар. Жақсы, ал өзімді таныстырсам, өз шинобиларының өз достарыма көлеңкеден көмектесетін адаммын мен. Бір нәрсе жасайтын болсам, ашық жасамаймын оны. Байқалмайтындай нәрселерді жасаймын. Ты из тех, который помогает в тени, да? Келесіде қазақша сөйле. Жарайды, қазақша сөйлейміз ғой жай ғана. Сөздің мәнісін орысша мен түсіндіру оңай болып тұрды. Вообщем, өз достарыңа көлеңкеден көмектесетін адамсың ғой. Түсіндім мен сені. Итачи,
Жарайды, жігіттер кетті ғал. Васикеңді және оның құтты қонақтарын апартпастайық. Е, именно сол үшін бізді арнай осы рөлге алған болады. Уайымдамаңыздар, біз Васикеңнің қонақтарын аман сау апарамыз тіпті өліп кетсек те. Капоне гангстер Бек, өзіңнің қарамағыңдағы адамдар өте адал екен саған. Менің атымды толық атамай қой. Гангстер десең болады, немесе Капоне десең болады, немесе Бетти десең болады, немесе Бек десең болады. Қысқасын айтқанда, толық атыңның тек бір сөзін айтсаң болама? Бетти. Дәл солай айтады. Ал жарайды, Басекең. Біз жолға қарай шығамыз. Баратын жерді біз білеміз, так что уайымдамаңыздар. Менің артымнан еріп отырсаңдар болады, мен деген қысқа жолды білемін, безопасный. Қауіпсіз ең қысқа жолды білемін мен. Так, достар, мінекей біздер деген мына көлікпен келе жатырмыз. Әй, біздің көлік қалып баратқан жоқ па? Солай сияқты ғой, а? Дәл қазір төменге түсіп, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, егер де видео ұнап отырса. Иә, достар, мен білмеппін, мынандай пираттардың бар екенін, бар ғой, гангстер пираттардың бар екенін. Дәл қазір төменге түсіп, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, өздеріңізді көріп тұрсыздар, күн сайын видео шығып жатыр. Сол үшін арнаға тіркеліп, лайк басуға лайықты деген үміттемін. Мынаны қараңыздар, Беттидің әскерлері мынандай болатынын мен сезбедім, шынымды айтсам бар ғой. Тек сәл бір-біріне соқтығысқандары болмаса, ал былайынша әдемі айтайды екен мәшіндерді. Ал достар, арнаға тіркеліп жатсыздар ма? Ей, сен тендер келмепсің ғой. Мен сені қарап отырмын, неге тіркелмедің? Мінекей біздің деген барлық күштеріміз осы жерде жиналып тұр. Акацкилер, шинобилар, пираттар барлығы да осы жерде жиналған. Туф, ема, мыналарың кімдер? Е, байлар сияқты мыналарың деген. Ей, Трафельгарло, көлігіңді артқа қара. Сыршай, біздің деген есігіміз ашылмай қалды көліктің. Иә, кешірім өтінем. Енді шыға беріңдер көліктерінен. Жарайды, мен өзімді таныстырайын. Мынақтағы пираттар мені біледі. Шинобилар мені білмейтін шығар, өзімді таныстырып кетейін. Капоне Бек, тірісің бе сен әлі? Иә, адмирал, сізді де көргеніме қуаныштымын. Қысқасын айтқанда, шиноби, акацкилер, мен Капоне гангстер Бек. Достарым мені Бетти деп атайды. Мен де пиратпын. Және де екінші жағынан мафиялардың барлығында танимын мен. Мафия? Мәс, саған базар жоқ, базар жоқ, достар. Арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздерші. Біздің жақта деген мынандай күшті-күшті адамдар болса жақсы емес па? Ә, бірдеңе сұрасам бола ма, Бек? Сенің мына машинаңа отырып айдап келсем бола ма? Ойынды кейінге қалдырармыз, жігіттер. Біз деген сендерге айтатын маңызды хабарымыз бар. Иә, дәл солай. Араларыңда мені білмейтіндерің болса, мен де өзімді таныстырып кетейін. А, жоқ, сені білеміз, білеміз. Өткен видеода көрдік қой сенің кім екеніңді. Иә, мынауың Трафельгар Логой, мынауың деген. Ана Луфи мен Зорроның достары ғой. Иә, дәл солай. Қысқасын айтқанда, жігіттер, біздер деген монстрлардың қалай осы әлемге келетінін көрдік. Олар деген бір портал арқылы келеді екен. Ендігі біздің жоспарымыз сол порталдың көзін жою. Мына жерде бізде бірнеше өзіміздің адамдарымыз бар. Осылардың арасынан сол порталды қиратуға көмектеседі деген адамдарды алып кетеміз. Барлығын алып кете алмаймыз. Секретная операция жасаймыз біз деген. Секретная операция. Мы сығын шынымен де секретная операция ма? Керемет болды ғой, секретная операция болса. Иә, дұрыс қой. Егер де біз деген мына құбыжықтармен ашық түрде төбелесетін болсақ, олар бізді көріп қояды да, тем более олардың күштерін көрдіңіздер ғой. Олар өте көп. Иә, дәл солай. Егер де біз монстрларды құпия атака мен құпия шабуыл жасап жеңсек, мүмкіндік болады бізде оларды жеңетін. Жарайды, бірінші мен пираттардан кім баратынын шешейін. Мыналарың кімдер тағы? Монстрларды қарсы дей ме? Ей, монстр, мен деген ішім бірдеңені сезіп еді. Мыналардың қайдан білейін мынандай бірдеңе бүлдіріп жүргендерін? Мыналарың кімдер? Вообще пират пен шинобилар дейді, бізде монстрларға қарсы шыққысы келеді. Но, мен деген бір өте маңызды ақпарат тауып алдым. Енді осыны пайдалануым керек мен. Ең жақсысы, мен деген көзге көрінбеймін. Мен деген невидимкамын. Мен деген бар ғой, елеспін мен. Так что, мен деген енді біздің монстрларға қарсы кімдер қарсы шығып жатқанын білемін. Енді деген осы хабарды маған тезірек монстрларға жеткізейін. Сонда деген біздің монстрларымыз дайын болмай ма да? Әрине. Охо, не деген мықты информация біліп алдым мен қазір. Соның барлығын ескертейін мен деген монстрларға. Менен былай тұрғыламын деп ойладың ба? А, мынауың кім тағы? Мені көріп тұрсың ба? Қалайша, мен деген невидим көп, мен елеспін ғой. А. Менен әлі ешкім тығылып көрген жоқ. Немене, қалай? Мынаны басынан деген түтін шығып жатыр, бірдеңе шығып жатыр ғой. Жақсы, қазір полностью невидим күйіп кетемін мен. Келе ғой айналайын менің қасыма.
Мен барда еш кандай да елес тыгыла алмайды. Түшүндү ме? Эй, сендер не карап жүрсүңдөр? Сендердин дәл гана арттарыңда деген шпион жүр ғой арттарыңда. Мынекей шпиондарың, ноу, монстр жаңа гана сендердин арттарыңдан өзі аңдып тұрып, біздің монстрларға қарсы шығайын деп жатырғанымызды біліп қойып, айтқысы келген. Крокодайл, мен саған рахмет саған. О, жарайсың, крокодайл. Мынау деген крокодайл біздің жауыз пираттарымыздың бірі. Негізінде мынау деген өте қауіпті қылмыскер болған. Жарайсың, крокодайл. Егер де сен болмасаң, шынымен де біздің жоспарымыздың барлығы да талқан болатын еді. А, енді не істейміз, қызба немәле мынауың деген монстр ма бірдеңе ғой, не істейміз монстрды? Жай ғана басын кесе салайық. Білмеймін, меніңше оны бір түрмеге ма салу керек шығар. Қайдағы түрмені айтып тұрсыңдар, мынандай көріп тұр сендердің герой екендерің. Сендер оны түрмеге сала берген сайын олар қаша береді, оны бірден өлтіре салу керек осы жерде. Ей, қойсаңдаршы, ол да адам емес па? Қайдағы адам емес пе? Олар деген монстрлар, құбыжықтар, олар басқа әлемнен келген адам емес олар вообще. Білмеймін, мен де өлтіре салатын едім. Ей, жарайды, не істерлеріңді біле алмай жатырсыңдар ма? Келе ғой айналайын деші маған. Не саған? Мен мынау не істеді, жұтып қойды ма мынаны? Ей, ол қыз әлі тірі, бірақ та мен адамды жұтып қою арқылы оған өте-өте ауыр түс көрсете аламын. Қысқасын айтқанда, ол дәл қазір өте-өте қорқынышты түс көріп жатыр. Аа, яғни генджитсу секілді ғой. Адамды генджитсуға салып жібересің, ол тірі қалады, бірақ та өте-өте қорқынышты азап көретін болады. Ей, дәл солай. Мен мына пираттардың күштері кәдімгі жаман қорқынышты екен бар ғой бізде. Ей, пираттар, сіздер бізді ұрып кетпейсіңдер ма? Егер де сендер дұратын болсақ, давно орып бірі қалдырмайтын едік. Әйтеуір шындықтарын айтады екен, соған да рахмет. Жарайды, жігіттер, не болды? Мен нені жіберіп алдым? Саған кейіннен өзім айтып берем, крокодайл. Жарайды, жігіттер. Мен бірден айтайыншы, біз деген осыдан бұрын шинобилар болып, өздеріміздің арасынан капитанды таңдаған болатынбыз. Мен деген өзіміздің капитанымызды, сол кезде сендер мені капитан қылып сайладыңдар, бірақ та мен өзімнің капитандығымнан бас тартамын. Мен өзімнің орныма Итачиді капитан қылайық деп ұсынамын. Итачиді? Итачи? Итачи? Итачи-сан? Несі бар, жақсы? Мен де келсемін. Ия, мен де келсемін. Итачи, капитан болсын. Жоқ, мен келіспеймін. Минато, сен осылардың капитаны болып жүре бер. Мен деген сенің бірінші көмекшің болайын. Қалай болмасын, маған капитан болған ұнамайды. Мен жай ғана сендерге көлденкеден көмектесіп тұрамын. Жарайды, Итачи. Ал енді қандай кеңес айта аласың бізге? Әлгі порталды құрту үшін маған команда керек болады. Менің командамды шинобилардың ішінен кімдерді алатынымды тыңдап алыңдар. Ең бірінші мен Минатоны аламын. Қалай болмасын, бізге Минатоның Итачи Бохгром техникасы өте қажет болады. Егер де бір кездейсоқ жағдайлар болып қалса, бізді Минато құтқарып шығады. Қандай техника дейсің? Ана сары шашты ұзын плащ киіп тұрған адам бір секундта кезелген жерге апарылады телепорт арқылы. Телепортация. Біздің кімнің телепортациясы сияқты ғой? Трафельгардың телепортациясы сияқты ғой. О, әрине, бірінші мені таңдадыңдар ма? Жарайды, мынаққа келіп тұрай мен ендеше. Ал екінші болып Нарутоны аламын. О, конечно, менен алды. Не деген мен деген күшті емеспін бе, да? Конечно, мені күшті болғансың алып атыр ғой. Болды, осылар жетеді. Біз деген мықтымыз ғой. Мені қандай мықтымын? Жарайды, Итачи айтса, Итачидің айтқанда бір мәнісі болып тұр ғой. Дәл солай, және де мен өзім де қосыламын осы команданың ішіне. Шинобилардан үш адам жеткілікті. Таңдаңдар, пираттар. Жарайды, біздің құпия тапсырмамызға ең алдымен адмирал Фуджитораны аламыз. Қалай болмасын, ол деген адмирал ғой. Ал адмиралдың күші генералдың күшімен бірдей. Адмирал Фуджитораны аламыз біз деген. Жарайды, портал құртума ешқандай да қиындықсыз жеңе саламын ол порталды. Ара, мені ұмытып кеттіңдер ғой. Как раз дәл келдің, адмирал Акидзи. Қысқасын айтқанда, біз пираттардан екі адмиралды шығарамыз. Біреу Фуджитора, екіншісі Акидзи. Мен енді адмирал емеспін, мен давно адмирал болудан бас тартқам. Ара. Акидзи, жақсы болды. Егер де менің қасымда мына пираттардың біреуі болса, өз-өзімді ұстай алмай өлтіріп қоятын едім. Адмирал Акидзи келетін болса жақсы ғой. Қашан қайтам, мен адмирал деп айтуды қойыңдар. Жай ғана Акидзи танысып қояйық. Айтқандай, біз сендердің күштеріңді білмейміз ғой, сендердің күштерің қандай? Ара, мен дьявольский фрукты жеп қойғамын, содан кейін... Мен Хио-Хио-Номи дьявольский фруктын жеп, мұзды басқару күшін алғанмын. Ара. Сонда сен мұзды басқара аласың ба? Дәл солай, мен мұзды басқара аламын. Жарайды. Ал сіз ше, Фуджитора? Суши. Мен зуши дьявольский фруктын жегенмін. Мен гравитацияны басқарамын. Гравитацияны басқарамын? Дәл солай.
Gravitasiya. Алдағы уақытта өз күшімді көрсетемін қаншалықты гравитацияны басқаратынымды. Мә, жарайды, мен өзімді айтып кетейін. Мен деген ішімде 9 құйрықты бір өте-өте мощный құбыжық бар. Құбыжық? Яғни сен де монстрсың ба? Солай айтуға да болады. Онда жақсы емес пе? Біздің де жақта монстрлар болса жақсы ғой. Мен деген сенде таңғалатын шығар деп ойлайды, менің ішімде монстр барғанда менің бірге төбелесіп кететін шығар десем жақсы болды ғой. Ал мен телепорт техникасын басқара аламын. Өте керек, супер сила. Алмен генджутсу, огненный шар, сюрикендермен басқармай, короче. Жарайды, сенің тіпті күшің болмағанның өзінде сенің басың қатты жасайды, оның өзі бір супер сила. Операцияны қашан бастаймыз? Қазір түн батып жатыр. Ертең күн батқан кезде түнде жасайтын боламыз оны. Келістік пе? Жарайды. Ал қалғандарың дайын болыңдар. Қалғандарың біздерде деген ақпарат жоқ. Луффи мен Зороның пираттары қай жерде тұтқында ұстап отырғандары. Қолдарынан келсе монстрлардың көзіне көрінбей, соларды іздеп көріңдер барлығыңа тапсырылатын тапсырма. Дәл солай. Пока біздің мына 5 адамымыз құпия операция жасап жатырған кезде сендер Луффи мен Зоро пираттарын қай жерде екен біліп оларға көмектессек те болады. Жарайды. Луффи Доно мен Зоро Дононы мен құтқарамын. Жақсы жоспар құрдыңдар, жарайсыңдар. Ендеше кеттік, ара-ара. Ал, не болып жатыр мына жерде, а? Годзиллалар жақсы күзетіп жатсыңдар ма? Пока ешқандай да өзгеріс болған жоқ. Саған айтамын, ешқандай да өзгеріс болған жоқ, сен бе? Бізге сенсеңіз болады ғой, командир 2. От Годзилла мен Мұз Годзилла тұрған кезде біздің порталды кім жойып кете алады? Неде болса абай болыңдар, жарай жақсылап қарап жүріңдер. Анау кім ар жақта тұрған? Мына жақта біреуді көріп тұрмын ғой мен деген. Мынау кім тағы? Не істеп тұрсың сен? Мынау неге маған демейді? Тұр. Не істеп жатсың, не болған саған? Мен не істеп жүрмін жерде? Мен вообще есімде жоқ. Жарты бас, мен сендерге қашан айтам бұйрықсыз ештеңе жасамаңдар деп. Кешірерсіз, мен байқамай келіп қалдым. Мә саған, ешқашан да бұйрықсыз ештеңе жасамаңдар. Жарайды, жүр. Осы проблемалардың барлығын өзің істемесең болмайды ғой. Қашан айтам мен сендерге, порталда менің рұқсатымсыз шықпаңдар деп. Кір енді порталға обратно. Кір порталға обратно, оңбаған. Жарайды, Годзиллалар жақсылап қараңдар. Мен де кеттім порталға. Ешкімді өткізіп, ешкімді кіргізбеңдер. Құп болады, әміршім. Давай, все. Осы жердегі порталымыз главный портал. Осы порталды құртып алмайық. Әлі біз деген жұмыс жасап жатырмыз, тек қана бір емес, тағы да 5-6 портал саздап өткенше сендерге мойындарыңа жауапкершілік, Годзиллалар. Жарайды.